Алматы арман қала, көкшіп орман қала. Кезінде апортымен әйгілі болған алып шахарымыз бүгінде кір ауасымен танымал. Дүние жүзімен салыстырғанда Алматы қаласы ауаның ластану жағынан 25 қаланың қатарына кіреді екен. Мұның бірден бір себебі ол көліктер болып келеді. Көліктерден бөлінген газ адам мен өсімдіктер үшін өте зиян. Сондықтан да оларды азайту мүмкін емес болғандықтан біздің қолымыздан келетін бірақ нәрсе ол ағаштарды көбейтіп қаламызды көгалдандыра білу. Ағаштар мен өсімдіктер оттегі бөлу арқылы бізге ауамен демалуға мүмкіндік береді. Олар таңғы уақытта оттегімен суды шығарады, ал кешке адам сияқты демалып оттегіні өздері қолданады екен. Ағаш жапырақты шаң тозаңнан сақтап қаланы тазартады. Ғалымдардың айтуы бойынша бір аптаның ішінде 12 грамм жапырақ біздің демалып жатқан ауаның 3 әйтпесе 5 граммын шаң тозаңнан жояды. Алла Тағаланың шеберлігімен ерекше жаратылған адамзат табиғатпен тікелей байланысты. Мәселен, бір жылда 12 ай болса, адамда 12 мүше бар. Қытай емшілерінің айтуынша, бір жылда 365 күн бар болса, адамда 365 буын бар. Адам баласы секілді ағаштарға да қорек қажет. Мәселен, жасыл желек атаулы күннің көзі арқылы қоректенеді. Ал қант пен крахмалды олар жердің суынан және ауаның көмір қышқыл газынан алады. Егер ағаштардың жапырақтары дұрыс құнарланбаса, олар оттегі бөле алмайды. Соңғы кездері Алматыда тыныс алу өкпе дерттерінің көбеюі ауаның ластануынан туындап отыр. Осыған орай қала билігі қоғамдық көлікті газға көшіріп, жанармайлар сапасын тексеріп, автокөліктің уыттылық нормаларын және техникалық байқау талаптарын күшейтті. Осы атқарылып жатқан шаралардың арқасында Алматыдағы атмосфералық ауаның жағдайы біршама болса да дұрысталды. Десек те ауаның ластануы, ластанбауы әрбір тұрғынға тікелей байланысты. Ендеше туған қаламыз тазарсын десек, бәріміз күл қоқысты кез келген жерге тастамай жасыл желекті көбірек егейік. Адияр Албай, Рашид Шукуралиев, Алматы телеарнасы.